Olsaydı ondan başlayıp Bülbül Ahmet kızının adında konkurs 12. yıl olup yatırırken. O yolu Kovil'den geldi. Aklım okta ençiler gelip de özümüzden Kumakaz adında Ulttuk Konservatuarı'nın ençileri katılıp yatır. Onun ne dedi? Baladırga tavsızlığından başka işte geçiyor. Tavsızlık baladır. Bugün 12. Halkaralık Bülbül Abayımızın konkursunun 3-cü günü ötüp jatır. Men ayta keteyin, bizdin özümüzdün konservatoriyanın tülüktörü ötü joğarğı dengeyde önerin körsetti dep aytuğa boladı. Qayırlı kün, hürmetti klassikalık önersiyer qawım. Bugün bizdin Abay atındağı Ulttık Opera jäne Balet teatrında 3-cü günü ülken vokal merekesi ötüp jatır. Bul bizdin ardaqtı apamız Bülbül Ahmet kızı Tölegenovanın atındağı ülken jülde konkurs. Konkurs әрине халықаралық конкурс және де конкурсқа еліміздің, жеріміздің, әлемнің түкпір-түкпірінен көптеген қатысушылар келді. Және де бұл әр қайсының дүлдүл екен, әр қайсының майталман екен, әр қайсының мықты әнші екенін дәлелдейтін көптеген жақсы талантты жастар бар арасында. Сондықтан қазір Алматыда өтіп жатқан осы бір вокал мерекесі, вокал тартысы бұл өте бір қызықты болады деп ойлаймын. Осы 2-3 күннен бері өтіп жатқан байқау халқымыздың мақтанышы. Бұл әншіміз Бибігүл Ахметқызы Төлегенованың 12-ші халықаралық конкурсы өте жоғарғы деңгейде өтуде. Конкурсқа әлемнің түкпір-түкпірінен 11 елден өздерінің бақтарын сынауға жас әншілер келген екен. Жас таланттардың бағасын беретін әділ қазылар мүшелері де өздерінің өнер саласында өз істерінің шеберлері, майталмандары. Италиядан келген, Чехиядан келген, Қытайдан келген және де осы Қазақстанның майталмандары жас таланттарға өздерінің бағаларын беруде. Әрине сайыстың аты сайыс. Барлық сайысқа келген жас таланттарға сәттілік тілейміз. Еще от себя хочу добавить, что лауреатами гран-при прошлых конкурсов были выпускники нашей консерватории имени Курмангазы. Это Талгат Мусабаев, Расул Жармагамбетов и выпускник моего класса Дин Мухаммед Кошкумбаев.